оралдағы апат төйлер мәселесі парламент отырысында көтерілді біздің өңірден сайланған сенатор нариман төреғалиев бірнеше жыл бойы батыс облысында апатты жағдайдағы тұрғын үйлерінің мәселесі шешілмей отырғанына тоқталды үкімет башысына депутаттық сауал жолдап базаматтардың құқтарын қорғауды күшейту үшін тұрғыны үй қатынастары туралы заңға өзгерістер аталған мәселені парламент отырсында бұған дейінде де көтергенін атап өткен Ариман төреғалиев тұрғындардың баспана жайы оң шешімін таппағанын айтты сенатор үкімет басшысы әлихан Смайловтың атына сауал жолдап апатты жағдайдағы жеке үйлерінен жалдамалы пәтерлерге көшірілген оралдық отбасылардың мәселесін шешіп беруді сұрады президентіміз қазақстан халқына былтырғы жолдауында тұрғын азаматтарымыз үшін қашанда басты мәселе деген еді жалғыз тұрғын үйлер апаттық болып танылған отбасы құрамы төрт жүзге жуық жүз қырық алты пәтердің меншік иелеріне коммуналдық тұрғын үй қорындағы көпқабатты тұрғын үйлерден екі мың он бірінші жылы орал қаласы әкімдігінің қаулысына сәйкес жалдау шарты негізінде жекешелендіру құқығынсыз жаңа пәтерлер берілген болатын тұрғын үй қатынастары туралы заңға сәйкес тұрғындар коммуналдық тұрғын үй қорынан пәтер алғандықтан олардың меншік құқығындағы авариялық тұрғын жайлары коммуналдық меншікке қабылданды осылайша бір мезетте азаматтар жалғыз баспаналарынан айырылып жалдамалы пәтерлерге ауыстырылды жаңа шағын аудандағы көпқабатты тұрғын үйге көшірілгендердің басым бөлігі әлеуметтік аз қамтылған отбасылар жалғыз баспанасы жарамсыз болып қалған азаматтарға жергілікті әкімдік жекешелендіру құқығынсыз жалдамалы пәтерлер берген болатын үйі жоқтың күйі жоқ деген ащы шындықты жан тәнімен сезініп жүрген қарапайым отбасылардың ахуалын баяндап отырмыз әсіресе адам баласының тіршілігі үшін қажетті материалдық құндылық саналатын баспананың жоғарыда атап өткен азаматтар үшін тиімді тетіктер арқылы шешу жолдарын ұсынып отырмыз тұрғын үй қатынастары туралы заңға жалғыз үйлері авариялық болып танылып жалдау шарты негізінде тұрып жатқан тұрғындарға белгілі бір мерзімнен кейін пәтерлерін жекешелендіруге немесе қалдық құны бойынша сатып алуға мүмкіндік беретін өзгерістер мен толықтырулар енгізуді қарастыруды сұраймыз баспанасы апатты деп танылып пәтер алғандардың бірі надежда солодовникова оның бір бөлмелі пәтерге қоныс аударғанына он жылдан асқан алайда баспананың аты бар да заты жоқ өйткені өз атында емес сондықтан пәтерді сатуға да ауыстыруға да заңды құқығы жоқ ну и вообще вся суть того что мұнда бір бөлмелі пәтерде жеті сегіз кейбірінде он адамнан тұрады бұл әділетсіз ғой осында тұрып жатқанымызға 11 жыл болды бұл мәселені айтып әкімдікке де басқа да мемлекеттік органдарға санрет бардық өңірге келген сенат депутаттарына да айттық бұл тек надежданың емес осы үйдегі 240 отбасының басындағы жағдай сағызша созылған мәселеден шаршаған тұрғындар көшіп кетейін десе басқа барар жері жоқ сенатор нариман төреғалиев халықтың наразылығын тудырған мәселе тек батыс қазақстан облысының проблемасы емес еліміздің барлық өңірлеріне де қатысы бар екен атап өтті оралдықтардың жан жаңа үкімет құлақ асады деген үміт динара рүстем ешанов айдос ақжайық телеарнасы